мақсатым, қиялым, әсіресе жас уақыттарда қайтсем де барлаушы болады. Көрген киноларым, оқыған детектив кітаптарымның әсері болар деп ойлаймын. Сәт Тоқпақбаев оқушы кезінен барлаушы болуды армандады. Талпынысының, табандылығының нәтижесінде сол мақсатына адаспай жетті. Өмірдің көп жылын қауіпсіздік саласына арнаған генерал-полковниктің еліміздегі күштік құрылымдар тарихындағы алар орны алап өтен. Бірден қолым жеткен жоқ, мектеп бітірген соң университетке бірден түсе алмадым. Екі жылға ауылдар түрлі жұмыс істеп, екінші жылы ғана университеттің заң факультетіне оқуға түстім. Мемлекеттік қауіпсіздік комитетіне жұмыс қалыңыз деп өзім сұрандым. Біраз тергеуші болып істегеннен кейін мені қауіпсіздік комитетінен жұмыс қалды. Ол үшін денсаулық мықты болу керек ондай адамдардың. Интеллект дейміз ғой енді. Сондай болу керек. Егер ол галстукпен жүріп, киіммен жүріп, басқа бір органда болатын болса, сол қызметкерлерден кем болмауы керек қой. Сәт Бесімбайұлы әртүрлі қызмет баспалдағынан өткен, тәуелсіздік алған жылдары ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы, 1995 жылы мемлекеттік күзет қызметінің бастығы мен республикалық гвардияның қолбасшысы, 1997 жылы қорғаныс министрі болды. Кейін президенттің кеңесшісі, парламент мәжілісінің 4-ші, 5-ші шақырылымының депутаты ретінде еліміздің дамуына зор үлес қосты. Абайдың сөзі бар. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой, 5 асылыс көнсеңіз. Сол қасиеттерінің бәрі Сәт Бесімбайұлында бар. Бір ерекше, бір айта кетейін деген қасиетім, оқсын қарапайымдылық, кішіпейілдік. Қандай биік орында отырмаса да, әр уақытта ол үлкен кісіні аға деп сыйлайтын, кіші кісілерге бауырым деп айтатын, мен осындай бастықпын деп қатты сөз біреуді ұрысқанын осы бірге қызмет істеп жүргенде мен естіген жоқпын. Генерал-полковник гвардиялық құрылымның әліппесі болып саналатын ережені жасап, ұлттық ұлан туралы заңды қабылдауға атсалысқан, ұлттық қауіпсіздік комитетінің сапалық жағынан өсіп өркендеуіне де күш салды. Сол кезде жасалған арнаулық құжаттардың көбі әлі күнге дейін қолданылып келеді. Одан бөлек комитет академиясын озық оқу орындарының бірін айналдыруға, мыңдаған білікті кадр дайындауға қайраткер тұлға ұйытқы болды. Арнаулы органдар. Онда арнаулы органдардың мақсаты, алдында қойған мақсат, мемлекет қойған мақсат ол отанымыздың қауіпсіздігін қадағалап, сол қауіпсіздігіне ешқандай зиян түспесін деген алдағы тұрғанды. Оның барлығы маңдайынан да, иығынан да басып тұрады. Себебі оның алдында отанның тәуелсіздігі, отанның мықтылығы өзінің. Сондықтан ол сол мәселе ерекше, айрықша. Ол президенттің күзет қызметін қайта жасақтады, органның арнайы жарғысын жазып, ережесін бекітті. Сондай-ақ мемлекеттің айбынын асқақтататын арнайы жасақтың рухын көтеретін президент оркестрінде құрған. Ұрпақтардың мұны жалғасу, соны алға көтеріп, үлкен баға беріп, көмек жасап отырғаны біз өте ризамыз. Біздің осы Сәт Бесімбайұлы марапаты ол сол, тек қана өзінің марапаты ол. Баға бүкіл үлкен осы біздің ағаларымыздың, ардагерлеріміз еңбек үшін берген баға деп сыйлаймын. Енді Сәт Бесімбайұлының әрине көп адами кәсіби қасиеттері бар. Ол кісіні сыйлаймыз, жақсы көреміз. Сәт Тоқпақбаев әскери доктринаны да дамытуға атсалысты. Талай жылғы қызметінің лайықты бағалануының бір көрінісі, даңқ және барыс ордендері және басқа да марапаттар.
генерал еңбек жолындағы жарқында сындарлы шақтарды, «Жаным садаға» және «Честь имею» деген ғұмырбаяндық кітаптарына арқау еткен. Бірқатар қауіпсіздік пен құқық қорғау саласының басшылары, мемлекет және қоғам қайраткерлері Сәт Бесімбайұлының тәлімін алып, тәрбиесін көрген. Мемлекеттің бір тұтастығы мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету жолында қажыр қайратын жұмсаған тұлғаның ғибратты жолы талай буынға үлгі.